Ой, ё-моё, тұру керек, азан болды, уже обед болып жатыр. Так, қолымызды жуғымыз керек, бетімізді жуғымыз керек. Қане, қарным ашып кетіпті. Так, ең соңғы нанымды жейін. Так, сандығымда болу керек ол. Так, кеше ғана мен алмаз тапқан болатын, 64. Короче, біз үлкен үй сатып алуым керек еді ше негізі. Мен өзім тұрып жатқан жер, үй слишком тар. Так, наным бар екен, иә, қазір не жеп аламыз. Телефонымды алайын, Nokia 3030-ды. Айтпақшы, осы алмазбен мен үй сатып алғым келіп жүреді. Так, соғым бар, көмірім бар, кеше тапқан. Шахтер болып жұмыс істедім, оказывается, білмесеңдер. Так, жабамыз. Так, ең басты затқа шомылайық. Тұрдым, қана мен даже кроватым жоқ, достар. Ей, бәріңе сәлем, достар! Сізге мен, Қант KZ. Бүгін біз, достар, жаңа үй сатып алатын боламын, а то мен тұрып жатқан үй слишком тар, қандыр, қысылып кеттім. Мен жаңа мебельдер сатып аламын деп ойлап жатсам, даже мына жақта әдемі жер жоқ та ше, даже тар слишком. Көршілерімізді көрейік. Қана, көршілерімізді көруге болады. Ана қарашы, бір жақта бір үй көшіп келген ба, бір үй жасалған сияқты ғой, иә. Так, туалетке түстім. Туалетім кроваттан қымбат, өйткені ең важный бізде кровать емес, туалет. Зато кілем бар, ұйықтауға болады. Так, әрең оянды, қол жуу керек ше. Так, мына суға қолымызды жуып алайық. Ё-моё. Так, жедел мынау үшін. Так, мына жақта бізде портал энд. Так, менің ауылым тұрып жүрген. Кәдімгі, айтпақшы, бір үй шықты, еба, чё за үй? Айтпақшы, мен жаңа үй сатып алғым келіп жүреді ше, андай арасы ашық, қысылмайтын. Мына жақта бір адам тұр, білмеймін не үшін екен. Қандай осындай әдемі хай-тек үй сатып алсам ба деп жүремін ше. Шынымен осындай үй келіпті, оны сатып алғым келіп жүреді. Так, мына жақта сатылуға бола ма? Иә, үй сатылады, 64 алмаз. Достар, как раз менде 64 алмаз бар екен. Номері понятно, соны звондап көретін боламын қазір. Так, алло, қай жақтасың? Дәл қасында тұр. А, дәл қасында тұрмын дейді. А, мынау ма кән? Так, кімсің? Үй қат сатып қоятын адам. А, сен ба? Қазір сөйлесіп көрейікші, кәні. Ассалаумағалейкум, үйді сатып аласың ба, бауырым? Срочно темір балта берем. Достар, сатып алсаң, бізге 64 алмазға темір балта береді жаңа үйді ашу үшін. Қандай, шынымен кіре алмайсың, мына жақта ағаш тұр, мынаны бұзып кіру керек, а то кіре алмайсың. Ебай, шығандыр. Так, так, братан, мен сатып алғым келіп жатыр, 64 алмаз бар менде. Әрең осы бір жыл жұмыс істеп келіп, әрең тапқан алмазым. Так, саған лақтыруға бола ма? Кән, алмазды бер дейді. Так, беремін. Так, алмазымды алып қой да. Так, сөйлесейік. Топорды берші, бауырым. Опа, берді. Так, болды, сатып алдым. Номеріңізді сақтап алдым, қайтадан сатып алыңыз десек, сатып аласыз. Ал мен үйімді көрейін. Вау, үй сатып алған болатынбыз, достар. Мә, бүгінгі күн өте ерекше болған болатын. Мә, уже осы ұнап отыр маған. Осы үйді сатып алған болатын. Мә, жаңа үй келген жақсы болды ше. Қалаға көшейін деп жүрмін, өзім ауылына көшпейтін болдым. Вау, қандай хай-тек үй, бассейні бар, ебағандар, гүлдерің қандай көп екен. Мына жақта вообще гүл, үлкен гүл несі бар екен, қандар, саябағы бар көп. Короче, мына жақта бізде осы үйде ауа көп деген сөз, таза, гүлдер көп болғаннан кейін, ағаштар көп сияқты. Так, ішінде жиһаздар бар ма, көрейік. Вау, ана мына жақта бізде гостиная, телевизор көретін бөлме. Вау, кроваттар қандай, бізде диван қандай, кроваттан жасаған. Мына бізде жастық деген сияқты. Ана астында маяк бар екен. Вау, өте жақсы. Уже бірінші бөлме маған ұнап отыр. Лампалар қандай, қандай әдемі, детальный маяктар жанады түнде. Лестницаның астына заттар салуға болады сияқты, иә, бір склад керемет, заттарды коробкаға салып қойса болады астына. Екінші этажы бар, үшінші этажы бар сияқты, иә, үшінші этаж бар. Мына жақта бізде үлкен склад екен. Так, бочкалар мына жақта бізде. Так, мына жақта бір есік тұр, сыртқа сияқты ғой, иә, сыртқа екен. Мына жақта компостер, заттар салып қояды. Білмеймін, шашлык пісіруге болады ана жерге негізі. Алда шашлык пісіретін зат қойып қойсаң да болады. Мына жақта анда тротуар өте әдемі. Міне, мына жерге қайтадан шығуға болады. Мына жақта андай балкон тұр. Ана жақта тағы бір офиске байланысты заттар көріп тұрмын. Так, екінші этаж көтерілгім келіп жатыр ше. Бір жыл әрең жұмыс істеп, шахтер, сонымен әрең жұмыс істеп, көріп тұрғандай, менде көмір бар. Әрең Nokia сатып алған едім. Nokia телефоннан үй сатып алған жақсы деп ойлаймын. Так, кеттік осы бөлмеде. Вау, асхана қалап жүремін бұрыннан бері ше. Вау, асханасы бар екен, өте жақсы. Үш түрлі печка, қандай газ қосылатын, торт. Вау, торт. Қарным ашып тұр еді, жеп алайын. Так, мә, ана жақта су құятын бар екен, қандай, бізде ыстық, мұздай құюға болады. Мына жақта үлкен қонақтарға арналған зат. Мына жақта столдарды жауып қойыпты. Ана мына жақта бізде үлкен әдемі шам бар екен. Мә, мына жақта андай балкон. Вау, қандай, менің үйім еді анау ар жақта, кішкентай. Ақша содан көшемін деп жүрмін. Мына жақта әлі тұр, ақша санап тұрамын. Негізі бұл 64 алмазға тұрмайды, слишком арзан сияқты. Анау срочно дегеннен кейін бізде арзандатқан сияқты. Достар, осы үй сендерге ұнап жатқан болса, комментке жазып кетейік «ұнады» деп. И бүгінгі бөлімде мен тек сатып алып обзор түсірмейтін боламын, и ішінде осы жиһаздарды алып тастап, бір модтағы жиһаздарды қоятын боламын. Бір техника деген бір жиһаздардың несіне кіріп, заказ ететін боламын әртүрлі мебельдер. Так, бізде мынандай кітаптар, кітапханашыға арналған. Так, кім кітапханашы, жазып кетейік. Вау, мына жақта әдемі сурет, табиғат па, түн ба, не, бір бәле. Мына жақта үлкен балкон. Вау, қандай! Мына жаққа тоже шашликтің несін қойса болады. Мына жай балконның крышкасы. Мына жақта бізде шөп. Мына жақта кірсек, спальный шарик главный. Еба, мына жақта андыр аквариум, қандай, балық ұстап қойса болады негізі. Мына жақта сурет әдемі. И мына жақта бізде главный шкаф. Вау, мә, онсыз да өзіме ноутбук, компьютер алғым келіп жүрді ше, телефонды тастап ше, Нокиямды ше, сынбайды бірақ ол кирпич. Так, мына жақта бізде ноутбук ойнауға ашып қойыпты уже. Так, тағы лампа бар и мини шай бар. Мына жақтан спальныйден шығып ішуге болады екен кофелерді. Былай ішін тексерсем де болады. Вау, қандай ішінде бар екен. Опа, мына жақта ана 15 изумруд. Вау, че то 15 изумрудын жай адам қалдырып кеткен сияқты ше. Вау, 15 изумрудқа мен не істесем болады ше? А, 15 изумрудқа мен ше админнан креатив сатып алсам болады и жиһаздарды қойсам болады. Айтпақшы, иә, есіме түсті, админ бізде 15-20 изумрудқа бізде креатив беретін болады бір күнге. Сол бір күнде осы жиһаздарды қойғым келіп жатыр, а то мына мебельдер Майнкрафттікі функциональный мебельдер қойғым келіп жатыр. Ал админ сатып алған кезде кездесетін боламын. Достар, короче, админнен мен 15 изумрудқа креатив сатып алған болатынмын. Мен инвентарым бар и жиһаз болуы керек, иә. Қандай, достар, шынымен жиһаз бар екен. Қандай әртүрлі телевизор, заттар қоятын боламыз. Жаманға тез қойғым келіп бара жатыр. Достар, лайк басып, коммент жазып, тіркеліп бүйтейік. Қазір үйді безендіретін боламыз, мына мебельдерін алып тастайтын боламыз да, әдемі жиһаздар қоятын боламыз. Достар, сразу лайк басып кетейік, видеоны до конца көрейік, қандай жиһаздар шығатынын көру үшін. Ал кеттік. Так, неден бастасам болады? Так, бірінші этаждан бастап, үстіне дейін бара берейік. Мына жақта бізде телевизор, иә. Айтпақшы, мен телевизор қоямын деп отырмын және ше. Так, мына столдарын да өзгерту керек. Так, мына телевизор алып тастаймыз да, бізде, вау, қандай бізде кішкентай мини телевизор. Зато былай екі қойып қойсам болады. Мә, ана үлкен, ана үлкен болып кетті шынымен. Так, міне, бүйтейік, бізде екі телевизор астында. Нені қалай, былай үлкейтуге болады? Кәне, үлкейтейік. Вау, қандай бізде телевизор астында шкаф, ішіне затты салуға болады. Так, диван, диванды өзгертіп тастайық вообще, мынаның бәрін сындырып тастайық та. Так, достар, диванды алып тастаған болатынмын, қазір өзімнің диван қоятын боламын. Мына жаққа отырып алып, так, отырдым, міне. Вау, қандай, отырып алып көрсем болады. Так, түсейік енді, келесі бөлмеге кеттік. Бізде склад. Складқа тиіспесек те болады, нормально, склад бізде әдемі болып тұр. Так, мына жаққа бір нәрсе қойғым келіп отыр. Мына жақта бізде сурет ұнамай тұр маған. Так, қан шыршаны қояйық. Оу, шырша қандыр. Так, қазір безендіретін боламыз, мынандай қойып қоямыз. Так, мынаны қоямыз. Вау, қандай бізде жаңа жыл вайб болды. Так, бүйтіп қояйық. Қандыр гирлянда пайда болған болатын. Вот, мынанша, мынанша тұра берсін. Так, кейін келесіне қойып қоятын боламыз. Қандай бізде мынаны безендіруге болады. Мынандай стол. Вау, уютный болды қандыр. Так, уютный болды. Так, сыртқа шығып көрейік. Так, тағы қандай жиһаз қоюға болады? Так, мына үстел, мынаны алып тастайық. Бүйтіп қойған болатынмын. Қасына стол қойғым келіп жатыр ше, былай отыратын. Так, скамейка тапқан болатын. И вау, қандай скамейка, отыруға болатын сияқты менің ойымша. Иә, отыруға болады. Мынаның үстіне тамақ пісіруге болады, мынаның ішіне заттар салып қойсаңдар болады. Так, былай ашуға болады, көрінеді, ашуға болады да, и ішіне заттар салуға болады. Так, іші сәл үлкендеу екен. Так, келесі бізде ең главный заттарға келген сияқтымыз. Так, кітапхана. Вау, кітапхананы өзгертсек болады. Мыналарды алып тастайық, қазір жаңа стол қоятын боламыз. Достар, өте әдемі стол тапқан болатын. Міне, бізде осындай столдар и столдар қосайық. Так, былай. Вау, стол қандай, бізде кітап оқитын емес, шай ішетін сияқты болып кетті ше. Асхана осында қойғым келіп жатыр. Өте әдемі екен осы столдар. Мына отыруға болады обязательно ол. Так, кітаптар тұра берсе болады. Мынаның бәрін бұзып отпай ақ қояйық. Бізде әдемі кітапхана онсақ болып тұр. Так, мына жағына барайық. Мә, асхана өзгертейін деп жатырмын ғой, иә. Вау, асхана өзгертейік, үстіне полкаларды да алып тастайық. Так, асхананы қайтадан восстановить етейік. Мынаны мына жаққа қоямыз, мынаны мына жаққа қоямыз. Мына шетте тұратындар ғой, мына жаққа қоямыз. Печкалар қоятын боламын қазір мен, екі печка қоятын боламын. Тамақ сразу екеуінен пісіретін боламын. Так, мынаны бұрышқа қоямыз. Так, раковина. Вот раковинаны, бізге екі раковина қояйын сразу. Так, мына жаққа бүйтіп, бүйтіп қоямыз. Так, мына жаққа қазір екі печка қоятын боламын. Мына жаққа холодильник қоятын боламыз. Екі түрлі полка қояйық. Оп, міне, бізде осындай полка қоятын боламын. Так, мына үстіне қоятын боламыз. Қана қанша полка қоямын? Бүйтіп, бүйтіп полный толтырып қоятын боламыз. Вау, қана қандай үлкен асхана болды. Осыны армандағаным. Так, печкалерді қояйық. Осы міне, бізде печка. Так, кейін мындай киім жуатын ба, сондай қандай мынау? Бұл бізде оружие жуады екен, иә, оружие жуады. А бізде просто полка. Так, бұны сындырамыз да, киім жуатын қоямыз. Міне, бізде мына жақта, иә, киім жууға болады. Вентилятор қояйық. Оп, так, айналдырып қояйық. Вау, ана еба, қандай, че за әдемі вайб! Так, микроволновкаға блендерлер қоятын боламыз. Холодильник. Вот, холодильник өзгертемін дедім. Қара мен ақ екі холодильник қояйық сразу, бәрібір тұра берсін. Мына жаққа айна қойғым келіп жатыр ша. Қазір айна алып келейін. Так, осындай айна қоятын боламыз да, төрт үш. И міне, осындай қоятын боламыз. Оп, оп, міне, жауып қоюға болады. Так, пока что светильник қоятын боламыз. Так, бұларша осындай потолокқа керек емес сияқты менің ойымша, өйткені онсыз жанып тұр. Міне, осы бөлмеге қойсақ болады осындайларды. Бүйтіп қойсам, олар жану үшін былай ұрамыз. Мына қандай, шынымен ұрсақ жанады. Қоюға ма, қойма, қоюға болады. Қандай, өшті, қосылды ма? Иә, қосылып, көрді ма, істейді екен. Так, мына жаққа дәл сөйтіп қойсақ болады. Достар, болды, қойдым. Оныкі мынау болсын. Так, міне, бізде екеу болады. Так, болды, екі түрлі светильник болды. Бізде кухняда керек емес, өйткені мынау бізде құрбақаның блогы бар ғой, жанып тұратын, сол тұр, сол керек емес. Так, ескі телевизор мына жаққа қоямыз. Бізде тостерді мына жаққа қойғым келіп отыр, блендерді мына жаққа. Так, өртеніп кетпесін. Айтпақшы, шынымен өртеніп кетпесін, мына жаққа қойып қояйық, мына жаққа қойып қояйық. Так, мына жаққа қойып қоямыз, мына жаққа қойып қоямыз, әр жаққа былай қойып қоя салайық. Кейін желдеткішті осы тамақ ішетін жерге де қойып қойғым келіп отыр. Так, канализацияның заты дейді. Так, қағып қойсам болады. Мына жаққа канализацияның затын қойып қояйық әдейі. Печка мына жақта. Так, мынаны алып тастаймыз да, оп, міне, мынандай қойып қоямыз, дымды алып алатын өзіне. Так, тарелкілер әл жаққа. Так, мына жаққа қоямыз, мына жаққа қоямыз. Мусорный ящикті, опа, мына жаққа әдемі кетеді екен. И печенье жейтінді мына жаққа қоятын боламыз. Короче, мына печенье салсаңдар болады, мынаны еттер салсаңдар болады. Қазір көрсетейін. Печенье тапқан болатынмын. Оп, мына көрдің бе, салуға болады, бесеу салуға болады екен. Блендермен бір нәрсе істесеңдер болады. Шынымен, былай бір алма заттар салсаңдар, аз салсаңдар, бір зеле шығатын болады шынымен. Так, еттер салып қояйық әдемілеп тұрып. Мынаны жеуге болады выживанияда. Да, менде креатив, бір күнде үлгеріп алу керек. Ол, достар, асхананы біткен шығармыз деп ойлаймын. Енді осындай главный столды өзгертейік. Қазір үлкен әдемі стол қоятын боламын да, шам қоятын боламын ортаға осының орнына. Достар, өте әдемі стол тапқан болатынмын, міне, осындай. Күшті емес пе? Так, үлкейтейік, былай ұзартамыз. Так, тәрелкелерді қойып қояйық былай нормальныйлап, былай, оп, оп. Тамақтар, қонақтар қойып қоятын боламыз. Бүйтіп, бүйтіп қойып қояйық. Столын қояйық. Так, бізде мына стол. Так, дәл тамақтың алдына қояйық. Мына жаққа, мына жаққа, мына жаққа и мына жаққа. Бізде осындай заттар, міне, ана, опа, ана қонақтың шынымен отыратын жері болды. Желдеткішті мына жаққа қойғым келіп жатыр, а то дәл болды. Так, мына жаққа қоямыз, дәл, дәл қояйық, алып тастаймыз. Вау, қандай, міне, әдемі болды, иә, қандай, вау, қандай. Бізде кухня өте әдемі болды. Мен білдім кухняның өте әдемі болатынын. Кухня, өткен жиһаз слишком көп. Вот, так, мына жаққа біз бір скамейка қойғым келіп жатыр. Осыны көріп қалдым және. Так, вау, қандай, міне, бізде осындай әдемі скамейка. Негізі бұны больницаға қолданатын сияқтанды, өйткені ұқсайды ше, че то больницада күтіп отыратын столға ұқсайды. Так, болды, достар, екінші этажда біткен сияқтымын, иә, біттім. Так, и мына жаққа, міне, қандай, мына жаққа мен қазір шашлик, батут қоятын боламын, бассейн ба, сондай. Так, осыған кетейік. Ең главный бөлме, мен күткім келіп жатыр бәрін бері және бері күттім осыны. Сразу желдеткіш қоямыз, маған обязательно керек. Так, керек кезде қоса салам. И мен шай ішетін жерге де қосып қоятын боламыз. Так, қосып қоя салайық сразу. Так, кровать керек бізге. Айтпақшы, осы бөлмеде бізде туалетхана жоқ қой, әжетхана деген, әжетхана мына жақта жоқ лекин. Так, лестницаны өзгертетін боламыз қазір. Міне, былай өзгертсек болады. Мысалы, екінші этажға мінетін лестницаны күшейткен болатын. Міне, так, былай мінуге болады. Мына жақта да күшейтсек болады, бірақ күшейтпегім келіп жатқан жоқ, өйткені слишком былай ұзарып кетеді. Қандай көрін, мына жаққа слишком ұзарып кетті. И айтпақшы, осы столды өзгерткім келіп жатыр мен ше. Е, бағана мынау вообще әдемі ғой. Кухня әдемі болды ма, қаныш, бағалап кетсеңдер болады комментарийға. Осы үйді полный бағалап кетіңдер, комментке жазып кетейік, бағалап кетеміз. Қазір бәрін безендіріп алайын. Так, бізде кровать, сразу осындай кровать. Так, бүйтіп қоямыз. Міне, үш үлкен кровать. Қазір мына жаққа кілем қоятын шығармын мен. Вау, қандай бізде осындай әдемі кровать пайда болған болатын. Мына жаққа, так, блок қоюға бола ма екен? Так, қоюға болады. Онда біз мынаның несін қоямыз, шамды. Вау, қандай жанады бұл негізі. Қандай, оп, міне, көрінеді, түнде жанады, короче. Так, лампаның астына осындай не қойғым келіп отыр, шкафтар. Так, не қойсам болады лампаның астына? А, сағат қойсам болады. Опа, так, сағат 12 дейді. Қандай 12. Мыналарды, столдарды өзгертіп тастайық сразу. Так, диван қоятын боламыз, сары түссін, өйткені жақта сары түс әдемі жарасатын сияқты ше. Так, достар, қойған болатынмын. Сенде ұнап тұр ма? Так, әдемі сияқты. Мә, нақты жаман әдемі емес, иә. Жай біз көрдік та, әдемі деп ше ноутбукты. Қазір біз компьютер қоятын боламыз. Компьютер бар болса, лампаны алып тастаймыз да. Фу, мына столды алып тастайықшы, әдемі емес. Так, столды қояйық. Міне, андай столды, оны алып тастаймыз мына жаққа. Вау, креслоны қоямыз. Мә, ғана мына жаққа компьютер қойсақ болады, бірақ менде осы модта жоқ. Келесі бөлімде компьютер модын өткізіп қояйын ба, әлде қоймайын ба, соны комментке жазып кетейік. Қандай стол мынау? Че-то мынандай стол отыруға ма? Иә, отыруға болады. Короче, болып тұра берсін. Так, шкафта тұра берсін, нормально. Вау, қандай өте әдемі болды. Осы бөлмеде бізде, конечно, әдемі болатынын білдім мен. Суреттер тұр. Мына жаққа әдемілеп тұрып диван қойып қояйықшы, отыру үшін, адам құсап отыру үшін. Так, былай столдар қояйық қасына. Болды, қандай стол әдемі болып тұр. Так, енді мына жаққа мен шашлигный зона қылатын сияқтымын. Еще мына жаққа мен туалеттің базасын қылайын ба, қылмайын ба, соны комментке жазып кетсеңдер де болады. Так, үлкен батут қыламыз. Сосын үстіден секіріп түсіп кетпейік жерге, аяғымыз сынатын болады. Так, міне, батут секіруге болады. Қандай секірген сайын біз, конечно, алысқа секіретін боламыз. О, қандай ауылымды көріп тұрмын мен даже, ана порталды көріп тұрмын, басқа әлемге баруға болады. Мына жаққа туалет жасасаңдар да болады. Мына жақта бізде біреу ақ болмасын, бір екеу болсын, нормально болсын. И жәнегі кола заттар тұратын не, а, ескі үйімде болды ғой осындай ше, жасыл ма, қандай сұр түсті ма болды да. Так, достар, хат таситын затты қойып қояйықшы кәдімгі далаға. Айтпақшы, жәнегі сатушы жоқ болып кетіпті ғой. Так, қоямыз. Оған ана хат салып қойсаңдар болады, ашсаңдар да болады. Так, и мынандай будильник қоямыз. Достар, көрдіңіз, сондай дауысы бар. И үйге кіргендегі андай кілемі. Мен үйімде даже есік жоқ екен. Айтпақшы, бассейнді өзгертпейтін шығармын, өйткені бізде бассейнге қосатын зат жоқ. Так, мына істейміз и кілем қойып қояйық. Так, мына қойып қойсақ болады. Скамейка қойсам болады гүлдердің қасына. Так, гүлдер тұр ана жақта, бүйтіп қойсам болады. Так, мына жаққа қояйық и мына жаққа қояйық. Вау, қандай үш скамейка қойған болатынмын, отырсаңдар болады. Достар, мен өзімнің үйімді әдемілеп тұрып декорация қылған болатын болғандарындай. Короче, көрген болсаңдар осы жаққа дейін, конечно, білесіңдер қалай істегенімді. Достар, ал мен видеоны бітіретін боламын. Осы үйде қандай баға қоясыңдар, бірден 10-ға шейін қойып кетейік. Осы креативті қазір мен админге беретін боламын, уже 2-3 ақ минут қалды. Ал мен видеоны бітіретін боламын. Осы үйде енді өмір сүретін боламын, мен әртүрлі видео түсіретін боламын. Ал мен видеоны бітіретін боламын. Сау болыңыздар.